Ихтиокоры молайган арал теңізінің шағалауынан тағы бір балық өндеу зауыты өз жұмысын бастады. Жылды қуаттылығы 3000 тоннаға есептелген өндіріс ошағында су маржанының 15 түрі өнделеді. Сыр бойлы кәсіпкерлер қазірде теңіз байлығын шикіза түрінде емес, терен өндеп сатудың тиімділігін сезінді. Оған өнімнің 70%-ының Европаға экспортталуы дәлел. Табиғат пайдаланушылар болса, тауар өтімділігін аймақтағы экономикалық және экологиялық сауықтыру шараларының жемісі деп санайды. Арал теңізімен балық зауыты ашылған Қарашалаң ауылының арасын небәрі 15 шақырым бөліп тұр. Елді мекеннің 50-ге жуық тұрғыны жаңа кәсіпорыннан жұмыс тауып, көңілдері шат. Қарашалаң тұрғыны өте қуанышты. Барлық үйде отбасынан бір-бір әйел азаматтары жұмыс істеп, осындай лештеген балықтан, филеден терісін алып экспортқа шығарып өндіріп жатырмыз. Теңізден сүзілген су маржаны тазаланып, арнайы қоймада мұздатылып, сақталады. Сыйымдылығы 300 тонна. Негізінен көксеркенің жон етіне сұраныс бар. Айта кетсек, сервистік кешен құрылысы жеке құрылтайшылардың қаржысы есебінен салынып отыр. Жалпы облыста жылына 11 мың тонна балық өңдейтін 8 зауыт жұмыс істейді. Былтырғы жылы 2015 жылы ауланған балықтың 50% өңделді деп айтуға болады. Өйткені 7200 тонна балықтың 3461 тоннасы өңделді. Оның ішінде 1762 тонна балық шетелдерге экспортталды. Ол Польша, Россия, Грузия, Германия сияқты мемлекеттерге экспортталып отыр. Соңғы 3 жылда өңірде балық аулау 2000 тоннаға немесе 30%-ға көбейген. Сала мамандары мұны Сырдария арнасын реттеу және Арал теңізін сақтау жобасының алғашқы кезеңін сәтті жүзеге асырылуымен тығыз байланыстырады. Қамбар Бекенов, Әлхайдар Тұрлыханов, Қызылорда облысы, 24 KZ.